кеш құрметті көрермен бүгін біз деген талдайтын мәселе осы ата жолы аллаға серік қосама ма осы осы тақырыптың төңірегінде біз әңгімеміз болады ғой деп ойлаймын бұл бұл мәселені енді бірінші осы мына телеоператорлар енді қалай журналшы дейміз ғой арасынан кейін бірінші көтеріп жүрген енді ізденіп жүрген қалай болады деп не нәрсені де мынау сөзбенен бағалау оңай сыртынан қазір осындай болы біздің барлық сөз біліміміз бар ә, неше түрлі ұғымдар ойлап тауып алдық та сосын жаңағы шерек серек дейміз біз өзіміз соған сенеміз сосын бір осы бір қорқынышта осының бәрі неден пайда болған бұның негізі бір... негізі ата жол дегенде бірінші ыыкө ә, көпшілік ойлайтын жаңағы ай, жаңағы серік қосылады аллаға деп yeah. содан үркейді көбі yeah. шыны керек енді ол былай да ата жолы дегенді қандай бір дін болсын қандай біздің өмір сүрген ә, тамызы, адам атамыздан бері келе жатқан бір үш нәрсе бар қасірет туылу мына туылу сосын өлу ауру кәрілік мінекей осы төрт нәрсені жеңу үшін дін дегенді жалпы пайғамбарымыз айтқан дін деген не деген дін деген насихат деген бірде тағы сұраған қайта қайта осы дін дегеніміз дегенде мінез деген көркем мінез деген дін қандай айналып келгенде мінез яғни біздің Ө, енді олай болса біздің әрқайсы өз өмір сүрудегі осы көрсететін мінезіміз сөз мінез ба, бар тіл мінез бар қылығымыз мінезі осылардың бәрі айналып келгенде біздің дінімізді құрайды яғни осы арқылы біз бағалаймыз не нәрсені де дін амандық дейді дін жанс енді ата жолы деген ата жолы деген осы төрт осы қасіретті жеңу осыон біздің атамыздың қаншама жыл тарихтанан тәңіршілдік деді Бұлар басқа не дейді сөйтіп сөйтіп келді де енді айналып келгенде енді осы қазір исламға келіп тірелдік қой енді тағы мынандай шықты енді осыны қазір осы исламды діні енді бес парыз осы мешітпенен шектеп қойды өлген кезде біз керек молданы шақырамыз ы ата бабамыздың жаңағы уақыт жоқ дейміз да де, бірақ ә, біз бәрі одан қашып құтыламыз бынау жетілігін береміз қырқын береміз бәрі осы бұрынғы бірақ яғни біздің дәстүрге сіңіп кеткен біздің бойымызға біздің бүкіл немізге сіңіп кеткін біз оны істемесек бірдеме жетпейтін тұратындай боламыз да сосын енді осыдан туындайды енді де. серік қосу дейді серік деген неге мынау құранда ескерткен мен барлық нәрсені жұбмен пармен жараттым деген да яғни біздің серігіміз бар өмірге мына туылған кезде міндетті түрде біздің серігіміз жолдасы дейді да бірге келеді оны кезінде ырымдап босаға көмген қашқа кетпесін деп жақсы бас адам баспайтын жерге енді қазір біз білмейміз ғой қай жаққа кетіп жатқанын ұрпақтарымыздың серігі сол серік ол тұрғанда ол жоғалмайды оның әрқайсысының өзінің киімі бар мына фотоның өзін бөлгеніе сол серік біз мсалы сол нәрсе сол біз өзіміз оң боламыз серігіміз сол боламыз енді біз енді сондай алланың да сондай атқаратын серігі бар алланың осын сонымен бірге осындай со, қалай ол алланың да, серігі да, бар да, серігі бар деп ұғымды айтады да міне серік қосу деген деп ойлайтын болсақ мысалы біз ғиса пайғамбарды алып бұл енді ғиса пайғамбар бүкіл нәрсенің бәрін сол атқарушы ғиса пайғамбар арқылы бәрі орындалады дейтін болсақ серік қосқан боламыз енді ә, сол сияқты енді бұ босын қайдан қазақта пайда болды мына айтады сендер әулие барасыңдар да енді сол әулие сұрайсыңдар дейді иә иә мінекей сұрайсыңдар мәселе осында болып тұр яғни біз арыстан бабаға барсақ біз ешқандай құран оқымайды екенбіз ешқандай бисмилля рахман рахимды айтпайды екенбіз негізі көмек құ, көмекті біздер жаңағы аруақтан сұрағансоң сол серік қосу де серік қосу мына жалбарыну ғой кімге жалбарынамыз енді осыны исламк ислам, ислам түскеннен кейін бұл нәрселенің бәрі ислам неге түсті құран неге құран арқылы орындалған қандай амалдардың бәрі ол серік болмайды да енді қазақтың бір ұғымында мынандай нәрсе ұн нықтап бекітіп біздің санамызда құдайсыз құрай дейді осы ұым құдайсыз құрай дейді біз әр нәрсенің кішкентай мына құрайдың өзін сындыратын құдай деп түсінген халықпыз құдайсыз ештеңе орындалмайды деп енді құдай деген не осы құдай деген құранда раб дейді сендер раббыларыңа құлшылық жасаңдар деген біз құдайға құлшылық жасаған халықпыз сондықтан енді біз әулие әмбилерді сол құдаймен екі ортадағы бізге жеткізуші яғни біз өзіміз жандық тұрғанды өзің біз жандық тұрған сол әули әмбилерге жалғынып біз тілегімізді алланың досы ол алланың досы алланың досы яғни біз тілек мұң мұқтажымыды тезірек жеткізеді деп енді а, мен әули әмбилерге барып бисмилля рахман рахим деп аттағаннан кейін алланың мейірімді алланың рахымдыалланың атымен бастаймын бір сөз біз енді құран оқыдық жарайды енді бұның қандай қандайда амалдың қазір көп жақта біз енді сөзбен бағалайтын заман келді да бір нәрсені сөз айтты ма болды сондай болады деп бірақ әр нәрсенің өзінің бейнесі бар ғой адамның өзі көлеңкесі ештеңені жаратпаған енді біздің әр амалдарымыздан біздің көлеңкеміз бөлініп шығады а, сол көлеңкемізден шәкәрім айтқан ғой сендердің бастарыңа қандай қайғыр қасірет келсін оның бәрі өзің көлеңкеңнен деген себептен деген ал енді жақсылық келсе алланың нұрынан деген ондай жоғда біз алланың нұрынан мақрұм қаламыз солай ғой яғни біз жаңағы туылу бізде бала туылу тоқтау керек мысалы ұрпақтан байлану керек серік қосылған жағдайда өлім бізге себепсіз ажал жету керек сосын мынау қай ауру қандай да бір ауруға ұшырау керек мінекей ыы сирік қосылған жағдайда сосын ә, кәрілік дұрыс кәрілік болмайды адам алып жібеледі алла тағала солай сол қарама қарсы сынағын салып жаратып жа, қойған енді осыны серк қосылғанна қазір мен қазір он бес жылдай болды былайынша діншілердің серік қосқаныма бірақ енді осы кезде енді осымен он бес жылдан бері сиріқ қосып келеді екенмін яғни мен бақытсыз болатын уақытым болды ғой жоқ керісінше енді бақсым жарайды оның енді мен енді ол семьямменен мен мақтанғаным ол да бір тағдыр тағдырша ол да дұрыс емес енді бұндай жерде алланың хикмет деген болады мұғжиясы деген болады егерде егерде мен құран арқылы халыққа шипа бере алмасам егерде мен құран арқылы осы қазір қаншама қазір он бес пайыз қазақта осы мынау жас жұбайлар мына үйленен туа тулу жоғалып кетті осы енд туылуды не сей, біз құранның бар екенін дәлелдеуіміз керек мен сендерге құраннан шипа және рахмет тсіремін деген соны осындай міне қазір біз дәлелдеп жатырмыз ешқандай мысалы докторлар мысалы ешқандай еркектің ұрығы жоғалып кеткен түсінікті ол кішкене енді ол өлі... амал ғой біз құран арқылы соның қазір осы мінекей дәлелдеп көрсете аламыз кез келген осындай дәрігердің құран арқылы біз әуллерге зираттату арқылы осы амалдар орындату арқылы алла оған рахметін түсіреді ұрпақты болады және қандай ұрпақты болады егенде серік қосылса ол болмау керек міндетті біз осыған осылай қарауымыз керек не нәрсені де қазір ел билеуші бүкіл мына халық қоғам бұл жерде не жоқ бізде бізде тәжіріпі мен тәжірибе деген мектеп жоқ бізде қазақта осы қандай нәрсе болсын мысалы шетелдерді қарасаң не де қорықпай тәжірибеден өткізеді тәжірибеден өткізеді ол адамға сосын зерттейді дұрыс па дұрыс емес па қандай оған яғни Өз... бізде сол зерттеу жоқ ой деймін зерттеу жоқ мүлде жоқ мысалы қарап отырсаң бәрі тек сөзге сенеді сөзге сеніп серік қосу дейді де yeah. yeah, сала салады шетелден біреу алып келді де ол сөзге сенеді де айтады ой мынау болды енді серік қосу дейді да соған бәріміз шапаға мнеге бұл неден біз қазақ баста, біздің қазақ халқының басында біздің мына немізде жанымызда тұрған өте бір иланғыштық қасиет бар негізі сөзіңізді білейін кешіресіз негізі көбі барып жаңағы әулиелердің nee. басына барып сосын жана, жана не интервью бергенде де айтып жатады маған мысалы ә, ә, айша биби маған мынаны берді оқаш ә, ата мынаны берді деп сол дұрыс па дұрыс емес па кім оған береді алла беред ма ә аруақ бере ма енді оны пайғамбарымыз айтып кеткен ол құранда да бұның бәрі яғни бүкіл ө, нәрсе берілетін заттен мен сендерге мұхаммед рахмет түрінде жібердім деген яғни алланың рахметі мұхамбед пайғамбар арқылы ғана болады да солай нақты жазылған мен сендерге әлемге тіптен жалғыз біз осы ислам емес әлемге рахмет рахмет деген не енді соны абайды оқысақ рахметтің өзі он сипаты бар екен яғни енді кез келген біз ә, қазір ата бабамызға жақында мынандай жағдай болды мұса пайғамбармен жолыққан екен бір шәкіртіміз сонда мұса пайғамбарымыз жылап тұр дейді неге жыладыңыз десе ай сендердің менімен жолыққандарыңнан деп ата бабаларыңңа жолығу өте қиындау ғой деп де сондай осы қаншама осы өзінің тарағандарың бәрі осындай тарап кетті тоз тоз болып кетті мен соны ойлап тұрмын деп сонда қарасаңыз бізде қазір пайғамбарларменен жоғары дәрежедегі әулиелермен жолығу оңай алла солай жасап қойған да біз мұ айта аламыз бірақ құранда бар сендер өз қауымдарыңды түзетпейінше алла оны ешқашан түзетуде емес деген сендердің алдарыңнан арттарыңнан күзетші қоямын мен сендерге күзетші емеспін деген Күм күзет кім күзетшілерін көрсе пайдасы өзіне көрмесе зияны өзіне дейді мысалы осындай аяттар деген тайға таңба басқандай қылып қо беріп қойған біз соны да мына тәжірибе жүзінен өткізбейміз да оны де мына масхабта хазіреттер имамдар айтпаса онда дұрыс емес деп сенеміз да онда дұрыс емес деп міне біздің иланғыштығымыз біздің осындай бір қазақи қасиетіміз осы сенеміз да қазіргі ел басшы не айтса да бәрін сенеміз ел айтты өздері болды өйткені оны бастық қойды біз сенуіміз керек дейді да бірақ олардың өзінің сол не айтып жүргенін өздері білмейді да себебі не бізде оны қадағалайтын ақсақалдық институт жоқ мінекей тәжірибе жоқ кешіресіз негізі ермек ә, тұрсынов айтып кеткендей бір статьясын оқысам сонда былай айтқан бізде қазір шалдар көп дейді ақсақалдар жоқ дейді ақсақал дегеніміз енді де сол не е, әйті, әйті. А, ақсақал дұрыс айттың мінекей ақсақал деген а, бізде мына пайғамбарлық жас дейді алпыс жас мына пайғамбарлық қасиет көркем мінез деп бәрі осындай а біз пайғамбардай боламыз деп пайғамбар деген көркем мінез қай уақытта болады алпыс үштен кейін ғана болады да біз солай бр міне біз қазақта бар ғой пайғамбарлық жасқа жетті дейді ақсақалдық деген сөз атасын тану көрдіңіз ба астарлы сөзген біздің ақсақалдық деген мынау қазір бұн айтады мынау төре қожа дұрыс тек қой енді тек кезінде осы төрелер арқылы осы ел басқарлды қожалар арқылы діндедр бірақ барлық айналып келгенде пайғамбарымыз айтқан сахабаларына сендер мына әмби деген болады халықтың арасында олар көрінбей байқа, байқа, байқалмай жүреді сол әмбилерді көрсеңдер батасын алып қалыңдар деген ақсақал деген ол бата беретін батасы қабыл болатын адам соны ақсақал деген, мына мен сияқты жаңағы шапан киіп сақал қойып егер мен батам бер біреуге берген батам қабыл болмайтын болса менде ақсақалдық жоқ онда құрдан менде сақалды бар да мақал жоқ деген осы мінекей сақалы бар мақалы жоқ дейді а ол енді ақсақалдық деген өзі мен өзім тәжірибемнен өтті мына тоғыз жыл осы ата жолында жүріп тоғыз жыл жүргенде мені көбінесе садақа береді бір нелер мен аны бөлек алып қоямын да мешітке апарып беремін неыып оны салмайтыно сол бір күні маған хабар келді маған әулиен билер айтты енді сен сад, жұрттан садақ ал да батаңды бер деді сосын мен сұрадым қайдан бастап берейін дедім қайдан онда өзің еліңнен баста өзің інілеріңнен баста дед кеше қазір деген көрермендер көбі түсінбей қалуы мүмкін иә yeah. бір тоқсан пайыз түсінбей қалуы маған жаңағы беріпватыр жаңағы айтты деп сол айту себебі айту жаңағы мәселесі ол аяғымен бере ма сізге қалай беріледі мінекей бұның бәрі қазір осыны біз көп нәрсені түсінбейміз құран дегеннің өзі қазір құранды біз оқимыз да ішіндегі сөзін аламыз да былай аудармасын бірақ біз санға мән бермейміз баста алла тағала санды жаратқан саннан барып сөзді жаратқан сан деген осы бүкіл сөздің тұрағы ғой енді құранда құранның өзгермейтін себебі мысалы ниса сүресінде бір жетпіс алты ма біз әлі оған ғылымдар ә, мән берген жоқ әлі бұл сан деген біз санды бат сарай сансыз бап дейді сан деп осы бәрі айналып санға жинақталады ә, бұл ә, бұл жаңағы құранды түсінгенде сізенді қайта қайталап оқи білсең қайта қайта оқыған сайын ана сан арқылы ол портал көрің жүз он төрт құранның порталы бар кеше сан арқылы кітабы бар енді сан деген өзі тұрған кітап анау тұрған сол кітапты енді кешірсіз ағасы кешіресіз yeah. қазір портал дейді оны деген көбі түсінбейді қазір оған иә yeah, yeah. оған біздер келесі тақырыпты көшерміз yeah. келесі туындап отырған сұрағым жаңағы әулие жерлерде жаңағы алланың нұры шашылып тұрады дейді біреулер сосын жаңағы қабыл болады дейді ол дұрыс па енді енді мынау оны құранда ойпат деген жалғыз енді әулие жалғыз тек қана нұр болмайды ол жерде біз мысалы шыртымыздағы өрісімізді жеті өрісіміз, жет өрісіміз болса десек, біздің шапанымыз кірлеген шұрық тесік біз алмастырамыз көлеңкемізді алмастырамыз бірақ бүкіл көлеңке енді ол енді бұны қалай түсіндіруге болады маңғыстауда ыыы қабірдің басында тұрған мына ағашты қабірдің басынан тамырлатып өсіргенде жоғары жақта күнге дейін жайылады да күнге тиіп тұрған мінекей сондай көрсетіп қойған мына көркем сөзден сендер ағаш өсіресіңдер құран сол жерден біз оқыған көркем сөзіміз оқыған құранымыз аспанға не оның сол жаң сол көркем ағаштың оның жемістері мына жақ жұлдыздар мінекей бұл жұлдызға айналады бұның есік жаңа көк пен жердің есігі яғни ә, кезінде осыны ә, асанғайық атамыз жерұйықты деген ғой түз деген жерұйық деген, жер деген не жер менен көктің жалғанатын есік дейі ол да тағы қағба жерұйық осында қазақ жерінде төрт бес жерұйық бар жалпы 103 әуле бар 30 сахаба бар 136 жүз яғни біз ішкі бір радио толқында жұмыс істейміз да негізі адамға 136 жүз жи... біз толық жұмыс істейміз бір жүз деген не ол біз ғана радио қабылдағыш сияқтымыз ғой біздің мына осы немізге қарай сол ағзаларымыздың ә, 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 тазаруына қарай ана жиілікке кіре береміз осы бүкіл жиілдіктің бәрі қазақ елінде бар мен енді оны қазір әзір оны шығара қойған жоқпын қай әулиенің басында қай батырдың қасына белгі деген бар мына белгі деген яғни бұл рабылық хикметке жасады яғни біздің жерленген біздің жерде жерленген батырлар болсын әулиелер болсын жай адам емес олар Ө, деген жаңағы ә, дін дін рухани несі бар ә, енді ұн бұл қызық әлі ен болса, енді болсы ертең діншілердіңде болашақ талайларды шулататын мынандай әңгіме бар да әр адам өмірге үш рет келді құранда айтқан е рабым мені екі өлтіріп екі тірілттің деген енді осыдан шығар жол бар ма дейсің деп сұрайсың деген яғни қазақта айтады сен екі мен бір ба дейді адам өмірге үш рет келеді осында мысалы әулиелер бүкіл біз әлгі соның бұтағымыз да жанның жібіміз біз жанды ешқайданшә адам өзі білмейді жанды қайдан алған деп бізге жанды кімнен берді қала әулиеден берді қай нәрсе берді сондықтан біз оны білмейміз сондықтан бір біз, біз адамнан тарадық па адамның баласы болған міндеттіміз да анау орыс екен мынау қытай екен мынау кәріс екен біздің жанымызда бәрі соған жалғанып тұрады сондықтан бұл жерде бір нәрсе бұл жерде жаңағы діл мәселесі ғана үлкен биікте тұру керек сен қазақ болып тудың ба егерде сенің бүкіл сенің жүйең жеті атауы осы тек ана тілің арқылы ғана болады сен сол ана тіліңді толық міңгермесең жаңағы сөз атасын танымасаң онда сен бұл өмірден қайғы қасіретте бәрі тағдырың ақталмай аманатың орындалмай өтеді мінекей қазір біз осындай жағдайға келді яғни бізде мына аянмен көрсетеді жаңағы айтқан аяттың бейнелеу сурет несін аян деп атайды енді тағы Ой. сөз бар so, оның келетін жоқ so, енді so, ]Okay. қазақта б сөз бар кешес, түс деген түлкінің боғы дейді дұрыс айтады өйткені мынау көбісі ә, қазір мысалы мен білімді болсам мен тәпсірді біліп алсам ол дейді бәрі қарасаң теолог ғалым доктор болғанда бірақ өзінің ішінде не тұрғанын білмейді ол әлі жасы толық қырыққа жетпеген әлі сондықтан ол ішіндегі сен ішің тазармай алла тағала саған өзінің құпиясын көрсетпейді ғой иман деген өзі жанға жазылатын білім ғой сен иманды сен қайжақтан оқисың егер де сен жаныңменен көкке шығып өзіңнің анау ана сол жүйелеріңнен ата әр әруақыт сол жүйелерінен сен соны көруің керек тылсымды көруің керек ол иман деген сол ғылым деген сол біз ана а, им, иман арқылы біз ғылымды меңгереміз кімде ғылымды кім ол иманды деген сөз жүрегіңде құпия білім құранда да осыны ашық жазып қойған сендердің жүректеріңде құпия білім бар ма деп ал енді осыны құпия білім жанға біз қалай жасамыз адамда жеті жан бар ал енді ол жан ақылды жұмсап тұр ақылсыз тағы жан өспейді а ақылдың тағы осы кете береді ары енді осының бәрі айналып келгенде бізде абай шәкәрім атамыз әл фараби атамыз жүсіп балас оннда ыыы ә, мәшһүр жүсіпта бүкіл бүкіл ақпараттар да бірақ осылардың басын қосып бір жерге жинайтын бізде тағы да білім жоқ енді мен осыны жаздырып жатыр енді мың бір есік порталдашып шығасың деген сол аманатты мен қаншалықты орындалғанын білмеймін енді соны мен енді жазып жатырмын бірақ санды бұны оқитын адамдар шамалы ғана неге десеңіз тағы да не деген бізде мына ел билікті көрсетеді ылғи парламент бүкіл ненің басы жоқ адамдар жүр Мойындарында гальсук тағып алған не қылған басы жоқ неге дейсіз ғой қазақта мінекей ең маңдай шақыра жете мене сана қазақта ғана болған әлемдегі сол қазақтағы қазақтық біз жете санамызды жоғалтып алдық оның бәрі айналып келгенде бірінші тілден екінші осы мына дінімізді ата дәстүрімізді сақтамаудан біздер енді кішкене басқа тақырыпқа тағы көшіп кеткен сияқтымыз біздер жаңағы бір біріне жалғасыватыр ғой түсінемін негізі ыыы серік қосу төңірегінде жаңағы ата жолды серік қоса ма қоспай ма сол төңірегінде енді оны оны қазір мен анау қоспайды не неқылады деп мен қазір мың түрлі хикметтен тіптен дәреттің де өзінің хикметі бар қазір мысалы дәреттің хикметін білмейді осы масхабшы қанша имамдардан мына хазреттен сұрасыз намаздың хикметін намаз оқудың өзін әр нәрсенің өзінің хикметі болады көрдіңіз ба сондықтан енді хикмет бар жерде серік қосылмайды есіңізде болсын де қара намаз енді қараңыз намаз оқудың өзінде мына ширк қосылады серік емес оны қалай қазір мына біз дініші басшымыз шығарды ғой орысша уағыз айтыңдар деп бізге көрсетті нұр астан мешітінде қаралық толып тұр мына аруақтар ескертіп жатыр мына құран аз оқылып жатыр халық лас дәретсіз келіп жатыр мына таза үлгере алмай жатыр дейді сосын тағы көрсетті бір имамдардың ақ киімді имамдардың есінен танып құлап жатқанын бұл деген не бұл деген ертең осы мешіттерден осындай шерік кіреді деген сөз шерік қосылады көрдіңіз ба ол мына серік қосылу арқылы шерік қосылады шерік қосылады деген сөз сонда сол халықтың бәрін мешіттен қашыруың керек па сонда бұл енді енді қараңыз орысша мешіттерден уағыз айтатын болса орыстың нәсілдері толады орыстың дәлісін біз орыстың нәсілін мейлі қаншаа бр орыстың дәлісін орыс өзі тазартпайтын болса орыстың өзіне үйрету керек өзіне намаз оқыту керек өз атасын өзі тазарту керек оны қазаққа жүктеу деген бұл тұрған нағыз бізге қиянат ба, бұл көрдіңіз ба серік соның сондықтан неге көп бұл қазір мен оны қазір сөзбен ешқашан дәлелдей алмаймын да өйткені көбі түсінбейді өйткені жүрегіне кіріп алып қарсылығын онятады да бұл жерде амал келісін қазір ына қандай міне дін басшылары болсын арасынан мүмкін кінібіден осыдан барлық жақтан делегаттарыңы осындай сіздер өзіңіз осыны не жасаңыздар көп түсіріңіздер соның алланың өзімен хикмет хал жағдайында соны өздері көрсін енді тағы да мысалы мынау алыңыздар мынаумын мына, мына жұбайларды өз ізденіп жүрген ешқандай тумайды болмайды дегендерді біз дәлдік де қояйық осы сіздердің айтқан серік қосу арқылы Жақсы енді осы келесі тақырыпқа көшейік негізі тақырып тақырыпқа бөліп бөліп сөйлесек сонда деген адамдарға түсінікті болады ғой деп ойлаймын енді серік қосуды деген мәселесін енді шештік деп ойлаймын ендіі бұл бұл деген бірақ бұл енді ыыы тұрғыда біз не бәрін қысқартып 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 алып келгенбіз да мысалы дін дегенді мешітке тығып қойдық сосын енді жалпы әр адам өзінің діні бар екенін білмейді құдай деген ол үл үлкен бір ұғым ғой сол сияқты мына серік қосу дегеннің өзі бір үлкен бір қанды енді құранда оны бір қырық елу жерде ескертеді үлкен бір ол да бір жүйе әрқайсысына бөлек бөлік қарастыру керек та мысалы бір тақырыпты алып мына мынандай жағдайда мысалы зират па осындай оны тәжірибежүзінде дәлелдеу жерде мына жалбарыну ба осы жерде серік қосу бар ма Та, тағы осылай осылай кете береді кете береді да ол бір ол үшін мына біз ғылым тұрғыда мына философия мектебі мазхабтар қосылып бұл жүйе жасалу керек үші, яғни яғни ата жолы аллаға серік қоса ма қоспай ма құдай жаңағы былай айды ғой жаңағы құдайсыз құрай сынбайды бір ақ әңгіме мінекей ата жолының ұраны да жолы да құдайсыз құдайсыз құрай сынбайды ал енді бұл осы сөзден кейін қандай ол серік қосылуы мүмкін